Абылайхан Қалқаулы, Шығыс Қазақстан облысы, Зайсан ауданында туып өстім. Менің әкем ұста болған, нағашы атам зергер. Енді біз қанында бар деп айтуға болады. Бірақ енді мен әкемнен ерте қалдым. 5 жасында нағашы атамды көрген жоқпын. Сол себепті қанда бар деп айтуыма болады. Өйткені шешемде тігін жағынан гүл өсіру, ол кісінде шеберлігі бар. Соның кейін келе 1997 жылы краннан құлап телевизордан Дәркембай Шоқпарұлын көрдім. Сол кісіге деген ниетім, сол кісіге деген бір құрметім, сол кісіні көргім келді, сөзін шыны керек. Содан 2000 жылы ол кісімен таныстым. Аяғыма енді тұра бастағанда сол кісіні іздеп бардым. Бірақ қарындасым, туысқандарым айтты, денсаулығым жоқ, енді жаңадан ғана енді қаз-қаз басып тұра бастаған кезім ғой. Бірақ мен ол кісіге деген бір махаббатым оянды десем болады. Сол ол кісімен 2000 жылы 12 маусымда шеберханасына барып шәкірт болып кірдім. Енді қанда барда бірақ үйренбедім, бірақ Дәркембай Шоқпарұлынан үйрендім көп заттың бәрін. Ол кісі айтатын, сен жаса дейді, соның сенің артыңнан ол 50 жыл өткеннен сөйлеп тұру керек дейді. Осында шебер жасаған міне, осылай жасаған деп айту керек дейді. А сен қалай болса солай жасасаң, ертең сынып жатса, соның кейін айтады ғой, өй ана шеберге жасатып ем, сынып қалды, сүйтіп қалды, мысалы деген сияқты сондай. Жаса дейді ол деген сапалы болу керек деп айтады. Бала кезімнен енді өнерге деген құштар болдым. 4-ші класстан бастап мен қамшы өруді үйрендім. Сон кейін спортпен айналыстым. Бір кезде Алматыда 11 жыл тұрдым. Алматы, Бішкек марафон жүгірдім. Мен күніне 40-45 километр жүгіретінмін. Енді спорттың барлық түрімен айналыстым десем болады. Сол сөйтіп жүргенде мен өзім бір өмірде енді интуиция дейді ғой, сондай бір не болды менде. Өйткені ел істеген жұмыстың екі үшеуі мен істедім. Машиналарым дедім, үй салам дедім, бірақ та соның бір көз алдында бір перде тұрды. Соның кейін мына құлағаннан кейін сол перделердің бәрі ашылды. Енді бір осы бұның бәрі бір Алланың құдіреті деп есептеймін. Өйткені құлайтынымды өзім айттым. Өйткені өмірге деген қанша тырысып істеп жатсам да сенімсіздік көп болды да. Бірақ жаңа құлағаннан кейін жаңа перденің бәрі ашылып кетті. Қарындасым, туысқандарым жылайды, сенің өмірің енді не болады, болашағың не, мен айтам, жоқ, көресіңдер, әлі бәрі жақсы болады деп. Алла тағала соның бәрін ауызға, тілге салады екен. Болам десең боласың, болмаймын десең бұрдай тозасың. Біз қазір бір кемшілік болса, биліктен іздейміз, жоғары жақтан іздейміз, маңайымыздан, біреу кінәлі сияқты да. Мен әрқашанда өзімді қайрап отырам. Сен неге ерте тұрмайсың, сен неге жұмыс істемейсің? Өзімді өзім қамшылаймын, өзімді ерте тұрамын. Міне қанша кемтар болсам 97 жылдан бері мен мысалы 10-11-ге дейін ұйықтап көрмеппін. Осы уақытқа дейін сол кемтар болып отырған күннің өзінде мен мысалы ағашпен көршілердің бірдемелерін жасап беріп сөйтіп мына қол деген бос отырмау керек. Өмірге деген құштарлығым болды десем болады. Сол жаңағы спорт мені шыңдады. Бүгін біз білезік жасау тәсілін үйренеміз. Алдымен жаңағы үлгісін сызып аламыз да, содан кейін әртүрлі үлгімен пішіп аламыз. Енді мынау жалпақтығы 2 сантиметр ғып қиып алдым. Енді осыны осыған қошқар мүйіз оюды салуды бастаймыз. Жылы жекеменшік фирмада істеп жүріп, өзім бригадир болдым, абайсызда сол жаңағы кран істемей қалып, сол кранның бойымен 4-ші этажға өтемін деп тақтай қойып, сол тақтай айланып кетті де, содан
құлап, арқа бел омыртқа, бел омыртқа емес, грудной дейді ғой мына, соған темір кіріп кетті. Содан мен аяғым мүлдем істемей қалды. Бірақ сол істемеген күннің өзінде мен өзіме серт бердім. Ешқашан мына коляскаға отырмаймын деген. Адам айтқаны ке сөзінде тұру керек. Алла білуші, Алла реттеуші. Бірақ міне күні бүгінгі ден 25 жыл отса да қандай қиындық болған 4 аяқтап жүрсем де мен коляскаға отырған емеспін. Адам айтты ма, ерзамат сөзінде тұру керек. Оны Алла реттеуші. Сол себептен мен өзім осы уақытта міне қандай қиналып жүрсем де балдақпен жүремін. Каталкамен жүрген кезім болды, ходунокпен жүрген кезім болды, бірақ коляскаға отырмадым. Бірақ үкімет коляска береді, бірақ отырмадым. Ұлтқа деген сүйіспеншілік, ұлтқа деген жанашырлық, біздің ата-бабамыз осынша жерде найзаның күшімен, білектің күшімен қорғап кеткен. Енді мен енді сонау армиядан келгеннен бастап ұлттың ұлтжанды болып, ұлтшыл болып өстім десем, енді өтірік айтпаймын, өйткені 1986 жылы желтоқсанға қатысқан. Мен сол кезден бастап ұлтқа деген бір не оянды. Армияда жүргенде, мысалы бізді көбінде төмендетіп, екінші неге бетіп салды. Сол себепті мен мына асыл Баев болатын, Ефті бәрін алып тастадым мен. Енді өзімді қазақ екенімді көрсетіп, сол кезде жүргенде мысалы көбінде ана қазақтар төмендететін. Калбит дейтін, баран дейтін, мысалы сондай. Соған мен енді қазақ олында емес, қазақ нағыз мықты екен дәлелдеу үшін спортпен айланыстым. Негізі мен өзі табиғатымда өте жуас адаммын. Мектепте жүргенде ең соңында тұратынмын. Бойымды аласа болды, сол армияға барғанда өстім, адам тығылып өседі дейді ғой. Сол себепті мен ұлтыма деген сүйіспеншіліктің арқасында осы дүниені істеп жүрмін. Өйткені кей жерде мысалы көрмеге барамыз, кейбіреулер басқа нәрсе жасап жатады. Мен қазақ ұлттық қолөнер шеберімін деп айта аламын мысалы. Өйткені бес қаруымен жаңағы кривка сауытты мысалы Қазақстан бойынша көп адамдар жасай бермейді. Енді мысалы сол кривка сауытты ары қарай зерттеп, мысалы оның японский деген болады, оның королевский деген болады, солардың бәрін дамытып істесем бе деген болашақта ойым бар. Мен көбінде жоқтан бар жасайтын шебермін дейтін. Мен жоқ деп бар деп отырмаймын. Ешқашан бір жоқ, маған үкімет маған бірнеме беру керек демеймін мен. Мына қазіргі жасап отырған дүниенің бәрі жоқтан бар жасап отырған. Елдер мусорға лақтырады, консервін қалдықтары, жаңа темірлерді мысалы темірге өткізеді, мен содардан алып аламын, арзанға сатып аламын. Латуны бар, жезі бар, соның бәрін мен арзанға сатып аламын. Өйткені сатып алатындай мысалы менде қаражат көп бола бермейді. Сұраныс жылдан жылға көбейіп келе жатыр. Мен мысалы Моңғолиядан жасалған, Қытайдан жасалған бұйымдарды маған айтады, сенікі қошқармүйіз таза ұлттық екен деп маған айтады. Мен айтам, иә, мен өйткені көбінде мына қошқармүйізді қолданам. Білезігіме, басқа жерлерге элементтер мысалы басқадай қоспаймын. Мысалы оюдың түр түрі болады. Оны жапырақша қосып нетеді. А мен таза қошқармүйіз, қосмүйіз қып жасаймын. Оны сыңар мүйіз, сынық мүйіз дейді, ары қарай кете береді, мысалы бірнеше түрі бар. А мен қошқар мүйіз жасаймын, ол кішкентай күрделірек. Бірақ күрделілігіне қарамаймын мен соны, өйткені менің өзім қолтаңбам болу керек. 10 жылдан кейін бірінші конкурсқа қатыстым, сразу гран-при алдым. Өйткені мен өнер арқылы дәлелдей алатынымды сездім. Өзіңе ғана сену керек. Абай айтады ғой, өзіңе сен, ақылыңа сен дейді. Екеуі екі жақтап алып шығады. Мен Абайды екі рет оқыдым. Сол жаңа төсек тартып жаттым, 3 жыл төсек тартып, сонда Мұқағалиды оқыдым. Оралқанды оқыдым. Мен бала кезде кітапты көп оқыдым. Бірақ соңғы кезде бала кездегі оқыған Абай мүлдем бөлек. Ержеткендегі оқыған Абай мүлдем бөлек. Біз қазақ болу үшін Абайды оқуымыз керек. Мұқағалиды оқуымыз керек. Сонда өмірдің мәнін түсінеміз біз. Мен ұстазым бүйтіп айтатын. Абылайхан, мен сендерді үйреттім. Сендер әрбір адам, мысалы менің шәкірттерім, әрбір 10 адамға үйрету керек дейді. Әрбір 10-ына да тапсырма беріп отыр дейді. Олар 10-10 адамды. Сонда мына өнер өлмейді дейді. Мына көбінде мына шеберлер мына өнерге келгенде қызғанышпен қарайды. Ана былайша айтқанда оның құпиясын айтпайды. А мен ұстазым айтады, ол өнерге деген қиянат дейді. Сендер қызғанбаң дейді өнерді дейді. Сендер
бар билгендериңди айтыңдар дейт. Ар шебердин өзүнүн колтаңбасы болот го. Сол сыякта ал бар бир сени кайтала албайт. Сол үчүн өнөрдү кызганып керек жок дейт. Мен де солмун. Мына шакирттериме басынан аягына дейин кандай купиясы бар баарын айтып отурам. А кээ бир шеберлер мисалы купиясын айтпай коёт. Өз үйрөнүп басын дейт. Олай эмес. Мен мисалы өзүм устазым үйрөнгөндөй сонун кийин мисалы бата алуу деген. Мисалы мен устазымдан бата алдым. Көбү мисалы бата алмайт. Өнөр үйрөнөт те кетип калат. Мисалы бир жыл жүрөт, эки жыл жүрөт. Мен мисалы өзүм оксунун дастарканынан дәм таттым, сарыкытын ичтим, батасын алдым деп сүйтип айтам. Ар кашанда. Бата мен элгер көрөт деген нерсени мен мисалы сол киси мен көрдүм. Қошқар мүйіздің суретін салып, енді түртпемен мен бәрін түртіп жасап алдық. Енді безеулеу дейді, соны қазір енді екінші безеулеу деп жандарын бәрін ұрып шығамыз. Шәкірттерім көп. Мұғалімдердің өздері қызығады. Көрмелерге, конкурсқа барам. Мұғалімдердің өздері 5 жыл оқып, сол мамандықты істеп жүргені айтады, біздің істеп жүргеннен әлде қайда сіздің істеп жүргендеріңіз керемет екен деп мені іздеп келетін адам, ауылдан іздеп келеді. Мысалы, қазір Шымкентте бір шәкіртім бар, 8 сауыт жасаған. Ол мысалы Зоветерин институтта оқыған осы шәкірімде. Сол жаңағы қызыққандар келіп жүреді. Мен айтамын, келсеңдер есігім ашық. Мен ешқашан күн бола ма, түн бола ма, есігім әрқашан да ашық. Мен мысалы таңертеңгі 9-дан кешкі 10-11-ге дейін жұмыс істеймін. 12, 13, 15 сағат маған жетпей қалады мысалы. Мен рухани байлық аламын, ләззат аламын. Өйткені күні бойы менде мысалы сенбі, жексенбі, мына мейрам күн деген менде жоқ. Мен істей берем, содан рахат алам, содан дем алам, содан рухани байлық алам. Оны кейін екіншісі мен мысалы Шалқар радиосын тыңдаймын. Мен мысалы мүлдем телевизор деген нәрсе қарамаймын. Өйткені уақытым жоқ. Шалқар радионы таңертеңнен қосып қоямын. Жаңағыны міне Сағат Әшімбаев туралы айтып отыр, желтоқсан туралы. Сол күні бойы радиомды тыңдаймын да жұмысымды істеп отырамын. Мен рахат аламын енді жұмысымнан. Өйткені менде басқа мамандық болды, агроном, шофер, тракторист. Бірақ соның бәрінің ішінде қолөнерге деген мен махаббатым менде бәрінен жоғары. Тіпті мен ана сол семьямды ана жаққа тастап, мысалы 6-7 ай осы жаққа жаңғыз өзім жатып істеп жүрмін. Мен мысалы өмірде өмірлік өзімнің бір нем бар. Мен айтамын, өзіңнен баста. Тілді де өзіңнен баста. Ұлттық сезіміңді де, ұлтқа деген жанашырлығың. Біз біреуді кінәлағанды жақсы көреміз. Өкімет кінәлі, депутат кінәлі басқа. Мен айтамын, өзіңнен басташ. Мен мысалы жиналысқа да шақырады. Кез келген жерде мен мысалы өзім ана тілінде сөйлеймін. Маған ей, қой, сен мына тілде сөйле. Біреу түсіне ме, түсінбей ме, мен шатағым жоқ. Мен өзім ана тілінде сөйлеймін. Өнерімді көрсетемін. Салып болғаннан кейін безеулеп болдық. Енді осыдан кейін жеңіл желпі тазалап аламыз.
Мына тазалап болды. Енді мынаны иеміз. Білезіңіздің ортасын иіп келтіріп алдық. Енді екі жақ шетін мынандай домалақ шарикпен бітіп байландырып, осымен жасаймыз. Міне біздің білезіңіз дайын болды. Қолға тау қолға дейді. Құрметті телекөрермендер, міне бүгін біз шеберлік сыныпта білезік жасаудың үлгісін көрсеттік. Енді бұл атадан мұраға қалған біздің төл өнеріміз. Әрқашанда осындай өнермен айлансып жүріңіздер. Біздің өнеріміз өлмеу керек. Әрқашанда соған тілекші боп жүрейік. Бүгін міне осындай білезік жасап шықтық.